Солтүстік Қазақстандағы 697 сайлау учаскесі маңызды науқанға тас түйіндайын. Наурыздың 20-сі күні облыс бойынша 400 мыңға жуық адам өз таңдауын жасайды. Дауыс беру орындары қажетті құрал жабдықтармен толық қамтылған. Қазір комиссия мүшелері сайлаушылардың тізімін түгендеп, шақырту қағаздарын жеткізіп жатыр. Өңірде барлық деңгейдегі мәслихат депутаттығына 661 кандидат тіркелген. Олардың 200-ден астамы саяси аламанға партиялар атынан түсіп отыр. Бүгінгі таңда облыстық сайлау комиссиясы өзінің жоспарына сәйкес сайлау бюллетендерін дайындап жатыр. Сайлаушыларды шақырататын сайлау бюллетендері бәрі дайын, учаскалық комиссияларға жеткізілген. Барлығы заңға сәйкес өз кезең-кезеңімен жұмыстар орындалып жатыр.